Тура алдында. Мына жерден сөйтіп өтсе екен, қумай қой деп айтты. Анатан келатыр. Мынау бізден өтіп кетті. Сосын интернетке салып жібересің деді. Аларсың, блин. Ой, істеп тұр мынау. Жақындап қалды. Именно жолдың ортасымен келатыр. Поезд тащим на буксире. Біреудің тезі ғой. Эй, догоняй, дейді. Жоқ, түсіріп жатыр ғой. Кетті. Артына қарап қарап қойып жіберді ғой. Осыны біреу айтса сенбес едің, ә? Ой, Интернеттен көрсе, ютубқа лақтырамыз ғой. Бері қарай бұрылуға болмайды. Ей, молодец, былай кетті. Ана адам айдап тұр екен ғой сосын. Ана адам айдап тұр екен ғой сосын кетті. Әй, жолымыздан қалдырдың ғой. Молодец, верблюд. Молодец. Ананы бір келтірдем күнді. Молодец. Тема, тема, тема. Ойбай, мынау күшті болды ғой.